Петропавлда кемпірмен жанжалдасқан 94 жастағы қария өзін өлтірмек болып газ балонын жарып жіберді. Салдарынан 2 жастағы ерлі зайыптылар тұратын үй отқа оранып, шаңырағы ортасына түсті. Көршілердің айтуынша, зейнеткер бақшасына картопты кімнің отырғызғанын ұмытып қалып, шу шығарған. Е-94 тоже. Олда 94 жаста, денесі аяқ қол түгел ұрылған екен. Мен одан ұрсысындар ма деп сұрадым. Ол жоқ, ұрыс болған жоқ деді. Сосын Гена таңғы асқа кел деп шақырып едім. Ол кім менің бақшама картоп отырғызды деп сұрады. Сен өзің, Аня, мен шөберең үшеуін салдыңдар дедім. Ол болса мен ұра бастап қолында балта газ балонын сүйрей жөнелді. Қазір жарылады деп қашып кеттік. Жанжал қала шетіндегі жер үйде болған, көршілері 2 рет гүрс өткен жарылысты естіпті. Осы сәтте баспананың күлі көкке ұшып өрт тұтанған. Жан ұшырып жүгірген қарияның кемпірі көршілерден көмек сұрапты. Әжейді 94 жастағы зейнеткер әбден сабап тастаған екен. Денесінде сау тамтығы жоқ, ол қарияның газ балонын жарғалы жатқанын айтқан. Көршілері полиция мен өрт сөндіру қызметіне хабар берген. Олар келгенше үй түгел жанып кетті, ал газ балонын жарған үй иесі басын аман алып шығып қораға тығылып үлгеріпті. Оны құтқарушылар жедел жәрдемге тапсырған. Зейнеткер сол сәтте есін білгенімен ауруханаға келген соң жағдайы нашарлап жансақтау бөліміне түсті. Сөйтсе оның денесінің 60% күйік шалған екен. Жағдайы өте ауыр дейді дәрігерлер. Бетінің мойнын жамбас шағын түгел және де иығы қолының ұшына дейін түгел күйіп қалған. Әзірге бәлендей деп болжам жасай алмаймыз. Жағдай ауыр деп отыр дәрігерлер.